Бәне сәлем, болашақ мамандықтар атласы жобасын жасауға бюджет есебінен 1 миллион доллар жұмсалған екен. Желді Гүлбәнова Бенова, сол жобаның жетекшісі әрі Нұр Отан партиясының мәжіліске ұсынған тізімінен Саясат Нұрбектен 1 миллион долларды қайда жұмсағанын сұрап пост жазыпты. Ол кісінің сөзіне сенсек, Ресейде дәл осындай жобаны 40 мың долларға жасаған екен. Осы жазбадан кейін Тоқтар Жақас сияқты атласты шығаруға неге 1 миллион доллар жұмсалған, ақша қайда кеткен, есеп бар ма өзі деп сұрақ қойғандар көп болды. Бірақ кейінірек Мерей Мұстафина, Ләззат Бөлебаева, Дәурен Ахметовке ұқсап, Саясат Нұрбекті мақтап, қолдау білдіріп жатқан жазбаларды көбейді. Дау ұлғайып бар жатқанда Саясат Нұрбектің өзі болашақ мамандықтар атласы жобасы ұзақ мерзімге жалғасады, әлі біткен жоқ, нақты бюджеті туралы жазбаны енді жариялаймын деп реакция білдірді. Ал Джохар Өтебеков көп пост жазылды, бірақ атласқа бөлінген ақшаның қайда жұмсалғаны нақты жазылмады деп отыр. Әзірге дау жалғасып жатыр, атласқа кім қанша ақша бөлгені, қайда жұмсалғаны белгісіз, оқиғаның дамуын бақылап отырамыз. Енді басқа тақырыпқа қарай көшсек. Кеше Мұхтар Әблязов Лондонда БТА банкінің өкілдері Болат Өтемұратовты сотқа берді. Енді ол кісі үй қамақта отыр екен деген мәлімет таратты. Желіде сансызбай жақайға ұқсап, қолында билігі мен Қазақстанның байлығы шоғырланған адамдардың өзара тартысы басталып кетті деп жазғандар көп. Бірақ бүгін Forbes Қазақстан сайтында Болат Өтемұратов Нұр Сұлтан қаласында қоғамдық жұмыс істеп жүр, үй қамақта отырған жоқ деген жаңалық жариялады. Бұл оқиғада көп талқыланып кетті, дегенмен дау әлі жалғасатын сияқты. Ал менде бүгінгі осы. Азаттықтың желідегі парақшаларына кіріп, лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.